Немістер алып жетілік саммитінің қарсаңында бас көтерді. Мюнхенде өткен ереуілге 10 мыңдаған адам қатысып жатыр. Шерушілер трансатлантикалық келісім шартқа қарсылығын білдіруде. Олар осыған орай АқШ пен Еуроодақ арасында жүргізіліп жатқан келіссөздерді үзуді талап етіп отыр. Біздің мақсат мүддеміз үшін жұмыс істеуге тиісті тұлғалар шын мәнінде өз қамын ғана ойлайды. Аранын ашқан корпорациялардың да көздегені тек қалтасын толтыру. Бізге жасаған жақсылықтары жоқ. Қала көшелеріне қарапайым ел тұрғындармен қоса белгілі саясаткерлер де шықты. Белсенділік танытып жатқандардың арасында Бундестаг төрағасының орынбасары да бар. Ереуілшілерге арналған қалашықтарда қазір жүздеген адам орналасылған. Айта кетейік, G7 алқалы жиыны алдағы жексенбіге жоспарланған. Соған орай жергілікті билік қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр. Саммит өтетін Эльмау сарайы маңындағы тәртіпті 25 мың полиция бақыламақ. Ал жердегі жағдайда әуеден 30 тікұшақ қадағалайды. Сонымен қатар Германияның Австрия және Чехия елдерімен шектесетін аймағы қатаң бақылауға алынған.